қазір бізге хабарласқан көрермен бар екен, қоңырау қабылдап алайық. Сәлеметсіз бе, сіз тікелей эфирдесіз. Бұл Текелі қаласынан менің бір сұрағым, біріншісі, мына анаферонды для профилактики күнде бір таблеткадан ауызға салып пайдалануға бола ма? Оның тек әлде суық тигенге ғана әсері бар ма, анаферон? Рахмет сауалыңыз. Екінші сұрағым тағы бар. Аха, тыңдап тұрмыз. Екінші сұрағым мына қан қысымы жоғары гипертоникпін, иә? Сол мына аспирин жатарда бір кішкене жарты таблетка болсын, аспирин ішіп жатуға бола ма? Қан қысымына әсер ете ме сол аспирин? Для профилактики сұрап жатқаным ғой, бола ма или болмай ма? Рахмет, аха. Иә, сұрақтарыңыз жөнді сұрақтар, иә. Анаферон. Анаферон енді бұл жерде вирус қой бұл. Вирус болғандықтан жаңағы вирусқа өзінің вирусқа қарсы жаңа противовирусный препараты дейміз ғой. Соның ішінде біздің жаңағы кез келген ауруға үкіметте жаңа протокол деген болады. Схема лечения деген болады. Соның ішінде жаңағы интерфероновый ряд противовирусный препараттар жаңағы балаларға да үлкендерге де қолданылады. Ал жеке анаферонға келетін болсақ, анаферон ол синтетикалық противовирусныйға тіпті гомеопатический препарат болып табылады. Оны енді дәл аурудың протоколында ол анаферон мысалы жоқ. Ал профилактикалық ретінде қолданам десеңіз, ол сізді бір сондайлық сақтамаса да, бір жағынан жаңағы айтамыз ғой, бұл жерде психологияның да көп үлкен әсері бар. Көп жағдайда біз жаңағы сабыр сақтап, мынау вирустың қаншалық некенін түсініп, өзіміз жаңағы ситуацияны дұрыс қабылдап, соған сабырлықпен қарым-қатынас жасасақ, шынында да жеңіл түрде жаңа өтіп жатады. Ал енді қорыққанға қос көрінеді деп жаңағындай бір ойбай міне келіп қалды деп өзіңді өзің қорқытсаң, кейде тіпті ауру жоқ жерден адам өзі денесі шок алып қалады да, қабылдап алған сияқты болады. Сол сияқты енді анаферонның оның пайдаланы десеңіз болады. Ал екінші сұрағыңызды жаңағы аспирин туралы айттыңыз ғой. Аспирин деген жалпы мына 45 жастан жоғары қарай қанның жаңағы қоюлану жағдайы болып тұрады. Ол тек қана гипертоник түріміз, жалпы адам организмінде қанның айналымы дұрыс болу үшін жаңағы аспириннің малый доза дейді, жаңағы 75, әйтпесе 250, 0,5, 500 грамм ғой мысалы ауырған кезде ішетініміз. Ал жаңағы 75 миллиграммда жаңағы аспириннің алдын алу жағдайында кардиологтар мысалы рекомендуеді, ол дұрыс қана, иә, тромбаз дейді, басқа кардиомагнил дейді, болмаса жаңағы кардиоаспирин дейді, соны пайдалануға болады.